Сәлем, достар! Қалайсыздар, жағдайларыңыз жақсы ма? Біздің каналға қош келдіңіздер! Атында, описанияда айтып тұрғандағыдай, Інжу бүгін робот болып кетті. Білмеймін, не болып қалғанын. Кеше біздің үйде бір ойыншық бар еді, қозғалмайтын робот сияқты. Сол ойыншықпен күн ұзаққа бірге жүріп, түнде қасына жатып, енді өзі сондай болып қалды. Алып барып көрейік, шұқылап көрейік, не болғанын білмейміз. Кеттік, ал, бісміллә деп барайық қасына. Қозғалмайды, неге десеңіздер, қозғалмайды. Не істейміз бұны? Кнопка, не кнопка екен мынау? Бісміллә, көк кнопка. Ойбай! Хай, меня зовут Инжу. Ойбай, мынау орысша сөйлеп отыр ғой. Қазақша сөйле. Қазақша білесің ба? Мяу. Мәссаған, бұны енді қазақ тіліне анда не істеп алу керек қой? Порошок, а? Загрузка жасап аламыз ба, перезагрузка жасап аламыз ба? Так, қызыл кнопканы басып қарайық, перезагрузка жасасын. Мәссаған, сөніп қалды мынау. Ә, қосайық та, қайтып қарайық. Бісміллә, ойбай! Привет, меня зовут Инжу. Мә, орысша сөйлеп кетті. Енді қазақша қоюымыз керек та. Қазақша, бісміллә, тағы кетіп қалды. Қазақша керек бізге. Қалайсыңдар? Менің О! атым Инжу. О, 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 болды. Міне, қазақша келді. Енді қазақша болсын да. А? Енді бізде қазақша сөйлетеміз. Енді не істейміз бұған? Енді не істесеміз? Бірдеңе істетіп алайық та. Робот болып көрейік, не істейтінін бұл роботтың. Не істей алады екен? Сен не істей аласың? Бәрін білесің ба? Иә. Мәссаған, иә дейді ғой. Иә дейді ғой. Енді не істетеміз? Так, бірдеңе істейік. Мынау не зат екенін сұрайық па? Роботтың атың бар ма? Атым Инжу. Ой, аты Інжу деген екен. Мә, ұмытып кеттім ғой. Қаса. Мынау не зат? Інжу? Інжу ба, роботсың ба? Бұл робот. Ей, мынау не? Мынау не зат? Робот дейсің ба мынаны? Иә. Қайдағы робот? Мәссаған. Мынау да шатасатын болып тұр ғой, а? Шатастың ба? Иә. Мә, бұлар да шатасатын болып тұр, роботтар да шатас. Китайский робот болып тұр ғой да. Китайский роботсың ба? Жоқ. Мәссаған, китайский емес дейді. Кеттік, ана жақтан басқа бірдеңелер түсірейік. Ана жерде тұрған сары не? Жүрші, қалай жүреді екенсің? Бісміллә, бісміллә. Еще күледі еще. Мәссаған. Е, дұрыстап жүрші, роботтар. Не ол? Бұл ваза. Ваза? Иә. Қандай ваза? Түсі қандай? Күлетін робот па, бірдеңе ғой мынау. Күле береді. Так, ровно, смирно, налево, налево, направо. Мына күшті екен. Зарядкасы бар сияқты, зарядтайтын жерлері бар. Точкасы бар ма зарядтайтын? Бағдәулет, оған не істетсек болады? Бірдеңе істетейік та, не істей алар екен? Кешегі күнімен түнімен ойнап жүрген роботыңды не істейді бұл? Не, осымен ойнады ғой да, сол мана Иә. ойыншықпен. Алып кетші ойыншығыңды, қайда ол? Синий. Түкте жүреді екен өзі, а? Қақши. Сонымен ойнадың ба? Қорқамын мен негізі ондайдан. Ойбай, ойбай, жайла, жайла. Мә, мынамен ойнадың да? Так, мынаның қолы қозғалады. Бісміллә. Мә, мынау қозғалса, ананың қолы қозғалады. Сонда мә, ананың кәдімгі жыртып кеткен ба, не? А? Ойбай, сол ғой, ұрса сөйте ма, не? Мә, қызық екен да мынау. Аяғын көтерейін. Ойбай, аяғын көтерді. Ей, екі аяғын көтерсін. Екі аяғын көтере ме екен? Даң, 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 даң. Ой, мына аяқ қозғалмайды. Мына аяқ қатып қалған, қозғалмайды. Е, аяқ көтерші. Көтерді. Ей, тұр. А, жақсы екен. Мә, аяқ көтереді. Өлең айтшы. Өлең айтшы. Өлең, кнопка. Қазір мен саған пультпен өлең айтайын. Жигули. Көк Жигули. Көк Жигули. Билесіз. Көк Жигули. Көк, көк Жигули. Есте қалған. Өзің билесейші. Ей, қазір біз Жигулиге не алып келейік, пульт алып келейік, пультпен жүргіземіз сені. Бағдәулет, пульт алып кел. Пульт қайда? Әне, пультпен алып келейік. Ей, сен де робот болып тұрған жоқсың ба? Дұрыстап жүрші. Так, пультпен басайық. Басшы, мә. Так, орысша не айтамыз? Не сұраймыз бұдан? Ағылшынша атың кім деп сұрайық та. Так, ағылшынша атың кім? My name is Inju. Ағылшынша біледі. Не сұраймыз? Орысша айтамын, орысша айта аламын екен. Так, мына бас кнопка. Орысша. Меня зовут Инжу. Еке. Мынау кім? Бағдәулет. Мен кім? Білмей отырмын. Айттым, китайский робот деп. Мынау жасы нешеде? 8-де. О, біліп тұр де. Шайып жатыр ғой. Шайып. Нешедесің? 9-да. Мә, қасқа. Шайып кететін робот болып тұр ғой, да? Китайский ғой. Китайский робот. Білмеймін, Китайдың Китайда арзан робот болып тұр ғой, да? Сұрақ жоқ болса, мен өшемін. Ой, бағасқа. Ана өшіп қалды. Батарейкасы өшіп жатыр ма не? Зарядка қояйық бұны. Пока зарядка қояйық. Так, одан кейін вообще нетіп қалады ғой. Итеріп қалады. Жоқ, итеріп көтеріп апар. Қасыма. Итеріп апар. Зарядке қос тоққа. Так, әкел, тоқ алып келіңдер, зарядка алып келіңдер. Кәдімгі Самсунгтың зарядкасы бара беретін сияқты бұған. Или мына тоқ бара иә, Мұнда соған. екен. Қазір мынаны алайын, сол тоққа қос, артын қосып қой. Міне, жақындат та қосып қой. Бір 2 сағат тұрсын, иә? 2 сағат тұрсын зарядкіде. Содан кейін барып оны сөйлетеміз күшті қылып. Мә, күшті. Ей, как раз келіп тұр екен. Ә. Так, демалып алайық біздер оған шейін. Тағы да не жұмыс жасатамыз, қарап алайық. Так, анада зарядкада тұр, уже зарядкасы жақындаған шығар, иә, толы. Қазір бұған не істетіп аламыз? Үй жинатып аламыз, а? Келдік. Мына шашылып жатыр екен. Шашылмас. Иә, как раз мына көрпелер шашылып жатыр, ана ыдыс ыдыстар ана жерде, ана жерде ойыншықтар жатыр. Тағы не істетсек болады? Тамақ. Зарядкам толды. Бісміллә, ана сөйлеп кетіп, зарядкам толды дейді. Зарядкасын алайық. Зарядкасы толды, ал зарядкасын алып таста. Зарядкасын алып таста. Жүр. Кнопкасын қос. Қай жаққа жүрейін? Қалаған жағыңа тұра бер. Сөйлемей тұр. Бізге қара. Манағы, айтпақшы, кішкентай ойыншық робот бар ғой, өзімен өзі жоқ болып кетті. Ал қайда кетті ол? Құрсын, ол да қорқынышты жағдай екен. Өзімен өзі қайда кетті? Жүріп кеткен жоқ па ол да сен құсап? Тіріліп кеткен жоқ па? Ойбай, мынау қорқынышты екен, қайда кеткен? Ал роботын мына жерде жинашы, үйдің іші шашылып жатыр, төсек. Жарайды. Жақсы екен, а? Жұмысымыздың бәрін жақсартып алатын болдық. Төсекті жинап, ана ойыншықтарды жинап, бәрін істе. Шаршап қалмайсың ғой, да? Батарейкасы толса ше. Батарейка қашан толады? Қашан бітеді батарейка? Әлі сөйле. Ана жерде ойыншықтар жатыр, жерде, бәрін жина. Зарядкаң біте ма? Бұл қашан, неше сағатқа жетеді зарядкаң? Сұрақтарыңызға байланысты. Мә, қасқа. О, ондай да болады. Не істетсек болады енді? Тағы не істетеміз? Ыдыстар жинату керек. Ана ыдыстарды жинап, орын орнына қойып таста. Міне, жұмысыңа байланысты бітеді дейді еще. Йо. Достар, Қойдым. достар, ана комментарий жаза кетіңіздерші, қандай жұмыс тапсырайық? Мына роботқа не істетсек болады, а? Не істей алады екен бұлар енді? Ана кнопкасын басып сөндіріп қарашы, не істейді екен? Қызыл кнопкасын. Салбырап кете ма? Не істейді өзі? Ой, бақасқа айт. А, салбырап қалады екен да? Қосып қой енді. А, ты. Қосылдым. Иә. Так, пока жұмыс жоқ. Біздер қазір, сен тұра тұр, біздер ана жаққа барып тамақ ішіп келеміз, сен тұра тұр осы жерде. Пока жұмыс жоқ, сосын айтамыз. Мынау өзімен өзі. Ана кетіп қалып еді, тоқта деп, ана өшіп қалып тұр. Деп салбырап. Қос. Жұмсайық, не істейік, сұрайық бірдеңе, не білер екен. Иә, айта беріңіз. Кеттік кухняға. Тамақ ішеміз біздер. Сен сұраймыз, не істейсің, не біледі екенсің. Кухняға қай жақта, білесің ба? Жүре ғой алға қарай. Иә. Біледі екен. Ә, кухняны біледі, жол тауып біледі, мынау үйдің ішін бәрін біледі екен. Біз не істеп жатырмық? Мынау не? Бұл чай. Чай ма? Қазақша чай ма? Орысша ма? Чай. А, чай. Так, ана жерде дарылдап тұрған не? Бұл морозильник. Ішінде не бар екен, қарашы. Біле ме екен бұл? Білмеймін екен. Бұның ішінде еттер. Ол не істеп жатқан еттер? Білмеймін. Білмейді екен. Етті не істейді адамдар? Жейді. А, жейтінін біледі екен әйтеуір. Жесе жейміз, конечно, етті. Так, жүр, мыналарды білесің ба? Тамақ дегенді білесің ба вообще? Иә. Мынау не? Кәмпит. Жейсің ба? Жоқ. Жемейді екен. Аузына салып қарайын ба? Түкіріп тастайын екен. Аузын ашпайды. Ашпайды аузын. Жемейді екен. Сөйлескен кезде аузына А, салып. Сөйлеп жатқанда аузын салып жібереді. Ә, қағып қоқу бұзып қалса. Жақсы. Енді не істесек болады, а? А, мынаны тани ма екен, мынаны? Мынаны танисың ба, кеш? Мынаны танисың ба? Иә. Бұл Гүлеке лайф. Гүлеке лайф. Мә, біліп тұр да. Біздің каналды біліп тұрсың да сен де? Иә. Случайно қарамайсың ба біздің каналды? Екінші, екінші каналдың аты қандай? Бізде екінші канал. Гүлеке. Давайте онда біздер, бұл сұраққа жауап береді, бәрін біледі, бәрін айтып тұр. Не Күш істеп көреміз. А, күш көрейік айтпақшы да? Былай, былай не десек тәті? Күштесу. Күштесейік, давай, екеуің екі жақ өстіп отырыңдар, екі жақ. Жарайды. Бағдәулетпен күштесіп қара, давай. Ал, стульчик берейін ба, тұрып тұрасың ба? Мә. Стульчикке роботтар отыра ма екен, қарайық. Мен мына қалай, мына ыңғайсыз бола ма екен, е? Ана жағына отыру керек шығар. Біріңіз. А, отырыңдар, ал, мейлі. Бісміллә, алайық. Мә, мынау мынау жеп кетті ғой. Күші көп қой мынаның. Күші көп та? Бірақ зарядкада тұрғасын, немен, не батарейкамен тұрғасын. Е, Күші робот көп болады ғой. болғасын. Робот болғасын шығар. А то Бағдәулет жеңіп келеді, мынау робот болғасын ғой істеп тұрған. Роботтар енді бәрін жеңіп, бәрін істеп тұр ғой. Так, енді не істесек болады, а, достар? Ей, Бағдәулет, бұл жалпы бар ғой. Роботтан гөрі бізге өзіміздің үндеу керек шығар. Да, өзіміздің үндеуді. Мына робот, мына жаман қарайды бізге. Жоқ, бізге робот керек емес, бізге інжу керек. Міне, сөндіріп, перезагрузка жасап ұйықтатайық. Иә, таңертең, может, өзіне келетін шығар, өз қалпына. Жүр, диванға барып жатқызайық. Бісміллә, жайлап жүр, иә. Бізге інжу керек. Сынып қалмай, дұрысталмай тұрғанда өзін ұйықтатып, інжуімізді қайтып алайық. Жата ғой. Жата ғой. Айналайын роботым, қасында куклаң, робот кукла жоқ болып кетті. Сөндір. Бісміллә. Ал. Сөнді. Бісміллә, ұйықтады. Енді таңертең ол өзіміздің інжу болып келуі мүмкін, иә. Сондықтан, достар, сіздерге көп рахмет. Біздің канал ұнаса, лайк басып, комментарий жазып, тіркеліп, бізге қолдап отырыңыздар. Ертең бұйырса, інжуіміз, өзіміздің інжу келеді. Біздер сіздерге видео түсіруді жалғастыратын боламыз, достар. Біздің каналдан ажырамаңыздар.